Өңірге елордалық білікті дәрігерлер тобы келді. Олар Орал қаласындағы ауруханаларда науқастарды қабылдап, консультациялық көмек көрсетуде. Жергілікті мамандарға түрлі бағытта шеберлік сағаттарын өткізіп, тәжірибе алмасуда. Толығырақ әріптесім Динара Жұмабекқызының бейнематериалында. Қазір әлемде жүрек ақауынан болған өлім жетімдер бірінші орынға шықты. Ал жүрек қан тамырлары аурулары әрбір үшінші адамда кездеседі. Сондықтан дәрігерлерге білімдерін жетілдіру, тың тәсілдерді үйрену аса маңызды. Денсаулық сақтау министрлігінің интервенциялық радиология және сәулелі диагностика бойынша бас маманы Тайырхан Даутов облыстық кардиологиялық орталық дәрігерлеріне жүрек ақауларын емдеу, миокард инфарктінің түрлері тақырыбында қос бірдей дәріс оқыды. Острый инфаркт, инфаркттың басқа түрлері болады, жаңа, патмаска, острый инфаркт, солар жайында, сосынке, мына, қазір заманауи компьютер, магнитті томографтардың, мына, кардиологиядағы, соның, возможности, дейміз, соны түсіндіру, өкінші көре, бұл жерде компьютерде магнитті жоқ. Қалада әр жерде онкология не деп отыр, бірақ смертность очень высокий, именно, мына кардиология саласында бұл жерге кем деген хотя бы компьютер томограф қойылу керек. Жүрек қан тамырлары аурулары бойынша Батыс Қазақстан облысы елімізде жетекші орындарда. Өңірде барлығы 80 мыңға жуық науқас диспансерлік есепте тұр. Облыстық кардиологиялық орталықта жылына 2 мыңға жуық коронографиялық зерттеу, жүрекке 200-ден астам ашық ота жасалады. Ведутся прием. Елордалық дәрігерлер жүрек қан тамырлары аурулары созылмалы жүрек жеткіліксіздігі бар науқастарды қабылдауда. Жағдайы асқынған және шұғыл түрде медициналық көмекке зәру науқастарды Нұр-Сұлтан қаласына ота жасауға жолдау туралы шешім шығаруда. Дәрістер оқып, магнитті резонансты терапия, компьютерлік томография көмегімен емдеу әдістерімен бөлісуде. Біздің орталықта мұндай қымбат қондырғылар жоқ. Қалай болғанда да мұндай тәжірибе алмасулар жергілікті мамандар үшін аса маңызды. Өңірге келген жұмыс тобының құрамында ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығының кардиология бөлімшесінің меңгерушісі Исламбек Лайысканов та бар. Білікті дәрігер арнайы есепте тұрған жүрек жетіспеушілігімен ауыратын науқастарды қабылдады. Бүгін шамамен бір 30 пациент қарадық. Стационарда жатқан науқастар, сосын амбулаторлы келген науқастарды, и соның ішінен іріктеп 20 шақты науқасты Астана қаласы, Нұр-Сұлтан қаласына шақырып отырмыз емге. Жалпы сонда бүкіл тексеріс өтеді, и қажет болса жаңағы отасын жасап жүреміз. Жүрек жетіспеушілігінің декомпенсация сатысында, когда трансплантация сердца қажет болады, немесе имплантация искусственного левого желудочка, вот сондай оталар тек сол Нұр-Сұлтан қаласына жасалады. Елордалық дәрігерлер тобында балалар мен ересектер кардиологтары, хирургтар, интервенциялық хирургтар мен гинекологтар бар. Олар үш күн бойы облыстық кардиологиялық орталықтан бөлек онкологиялық диспансерде, облыстық көпбейінді балалар ауруханасында, қалалық көпбейінді ауруханада науқастарды қабылдап, консультациялық көмек көрсетеді. Сондай-ақ жергілікті мамандармен бірлесіп, күрделі оталар жасайды. Динар Жұмабекқызы, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.